The Constitutional Court will become the basic foundation of the human rights protection. Конституциялық сот адам құқтарын қорғау жүйесінің басты тірегіне айналады. Бұл туралы жаңа мемлекеттік құрылымның өкілдерімен кездескен Қасым Жомарт Тоқаев мәлімдеді. Президент саяси институт барлық заңдар мен заңға сәйкес актілердің конституцияға сәйкестігін қамтамасыз етуге тиіс екеніне тоқталды. Енді азаматтарымыз конституцияға қайшы келетін нормаларды заңсыз деп тану үшін конституциялық сотқа тікелей өздері шағымдана алады. Сонымен қатар бас прокурор және адам құқықтары жөніндегі уәкілде конституциялық сотқа жүгінуге құқығы бар. Оның құрамына белгілі құқықтанушы ғалымдар мен түрлі салада көп жылдық тәжірибесі бар заңгерлер кірді. A corresponding legal framework has been developed. Бүгінде Қазақстан жаңа дәуірге қадам басты. Бұрын-соңды болмаған бірегей саяси реформалар жүзеге асырылды. Қазіргі таңда дүние жүзінде дәл осындай ауқымды мазмұнды реформалар жасап жатқан ел бірен-саран. Бұл ақиқат, мұны бүкіл әлем мойындап отыр. Қазақстан реформатор мемлекетке айналды.